Көзіңді аш, оян қазақ, көтер басты. Өткізбей қараңғыда бекер жасты. Жер кетті, дін нашарлап, хал харап боп. Қазағым, енді жату, жарамасты. 20-шы ғасырдың басында дәл осылай оян қазақ деп жар салып, патшаның отарлық саясатына қарсы шыққан Міржақып Дулатұлы ұлтының қамын жеп, басын бәйгеге тікті. Өр мінезді қаламгердің өршіл, рухты жырларын сол кезеңде әр қазақ жатқа білді. Ол ақын ғана емес, еліне адал қызмет ете білген қайраткер. Бірақ кейінгі ұрпақ оның шығармаларын да, атын да білмей өсті. Бір кездері сондай қазақтың болғанын естіген бірлі жарым көзі ашық, көкірегі ояу зерттеушілер де, оның туғандары да асыл азаматтың сүйегінің қай қиырда қалғанын білмейтін. Патша үкіметінің қас жауына айналған Міржақып, кеңес билігінің де айдауына жүріп, дегеніне көне алмады. Қазақ деп соққан жүрегі 1935 жылы Карелия жерінде мәңгіге тоқтады. Сөйтіп, арда азаматтың сүйегі жарты ғасырдан астам уақыт жат жерде қалды. Тек 1992 жылы Міржақыптың қызы Гүлнәр апайдың тапсыруымен Алаш арыстары туралы дерек жинау үшін Салавки аралына барған Албырт, жас ғалым Марат Әпсемет қайтар жолында Сосновецк станциясына аялдайды. Бір орыс әйелі тұр екен. Соны былай қарап тұрып, сіз қазақ емессіз бе? Мен қазақпын дедім. Ей, қазақ болсаңыз, бір осы жерде бір қазақ ақыны бар еді, Давлатов деген. Дулатов қой, олар Давлатов дейді. Я, бар бұған. Сол кісі осы жерде болған, дәрігер болған деді лагерде. Сонған лагерде дәрігер болып жүріп, кейін бұны неге жерлеген деді осы жерге. Сөйтіп, Міржақыптың бейті табылып, алаш арысының денесін алып келуге Қазақстаннан бірнеше адам аттанды. Солардың бірі режиссер, зерттеуші Халила Омаров. Мынандай нәрсе бар қазақта. Жағың ажырамай, жамандық көрме деген. Бұл мен бұрын түсінбейтінім. Сонда біз 56 жылдан кейін ба жаңа Міржақыпты қазып алған кезімізде бас сүйегін шашы қап-қара, тіп-тік. Сонда қараңыз, бас сүйекті алып бүйтіп қойған кезімізде ана мақтамен әдемі көмкөп бір киізде былай бүктедік қой, аппақ киізде. Сөйтіп соған мақтаны төсеп, ана киізді мен айттым осылай жасаймыз деп. Сөйтіп мынаны қойған кезде жағы ажырады. Сонда қараңыз, Міржақыптың өзінің киелі адам ғой. Анау бөлек бөтен елде қанша жыл жатып, сөйтіп туған жеріне киелі, енді өзінің туған кінді қан тамған жеріне көмесінде жағы ажырады ғой. Көрдің қалай? Міне, сөйтіп сол Міржақыпты жерледік. Енді керемет бір әрине Гүлнәр апай өте толқулы болды. Гүлнәр апай, Гүлнәр Міржақып қызы, тектіден қалған жалғыз тұяқ еді. Міржақыптың өзге балалары жастай шетінеп кетті. Оған 5 бала, 3 ұл мен 2 қызға әке болуды жазған екен. Содан тірі қалғаны тек осы Гүлнәрі ғана. Ол әке аманатына адал болды. Бұл Міржақып Дулатов туралы өзінің туған әкесі, басқа да алаш арыстары туралы көптеген деректер елеусіз қалар ма еді, нақтыланбай қалар ма еді, тіпті осы кейінгі ұрпаққа жетпей қалатын ба еді. Егер Гүлнәр Міржақып қызы сол кезеңнің күллі оқиғаларын
өзінің берік жадына сақтап, кейін әкесі ақталмай тұрғанның өзінде жаңағы естеліктер жаза бастаған ғой. Қайсар қыз өз әкесі ғана емес, алаштың өзге де қайраткерлерінің атын өшірмей, олардың еңбектерін қайта жаңғырту жолында күресті. Әсіресе көз көрген, өзін еркелеткен Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейханов сынды ағаларының кінәсіздігіне кәміл сенді. Жұртқа да соны ұқтырғысы келді. Бір кереметі, әкесі Міржақып, Гүлнәрдің дәл өз туған күні 25 қарашада ақталды. Күйінгені, кеңес өкіметінің іргесі сөгілген 1988 жылы Шәкерім, Мағжан, Ахмет, Жүсіпбек ақталды. Ал Міржақып туралы жоғарғы жақ әлі де тым тырыс еді. 89 жылы елдің барлық жаппа шығып жатқан кезде Бөкейханов пен Міржақып Дулатовтың аты аталмады. 90 жылы Торғай қаласында халық съезі өтіп, Міржақып Дулатов мәңгілік ақталмасын деп қаулы шығарып, пәленбай 100 адамның қолы қойылған арыз келді. Міржақыптың ақталуына кедергі болған нәрсе, бірінші нәрсе, бұл Міржақып пен Алаш көсемінің біреуі ғой. Амангелді Имановтың Қызылдар жағында болып, екеуінің бетпе-бет келуі және 1919 жылы Амангелдінің өлтірілуі. Және соны 1929 жылы сценарий жазған кезде Бейімбет Майлин мен Ғабит Мүсірепов Амангелді деген кинода. Онда Міржақыпты өзі тұрып, кәдімгі Амангелдіні атқан қылып образ келтірген. Осы жолда ағайынның арасына сызат түсті. Түсініспеушілік болды. Алашордашылар Міржақып Дулатов Амангелді Имановтың өліміне себепші деген жаңсаққа өсет күні кешеге деген айтылып келді. Мен Амангелдінің қалай өлген тұрады, әлі бей Жангелдиннің оқиға өткеннен кейін, 15 күннен кейін тексерген комиссиясының протоколымен танысты. Таран кешке жақын келіп, Амангелдімен оңаша сөйлесіп отырады. Енді сол екеуінің сөйлескен кезінде Денисов, соның көйін тағы бір адам, екі адам қастарында тұрады. Амангелді мен Таран екеуі қалып еттейді. Біз сырттағыдан қайтып көсек, Амангелді де Таранды өліп жатыр. Кім өлтірді? Сонда Таран Амангелдіні өлтіріп, алашордашылықтар Амангелдіні өлтірді дегізіп, содан кейін алаштың жігіттерін жасақтан қырып түсті. Күн ұзаққа асыр салып, желмен жарысқан көп шуалдақта уайым аз. Ара-тұра үлкендерге қол қанат демесең, бұлайғы уақытта бастар ажырамай. Осы көптің ішіндегі әне бір бала өзгесіне қарағанда кішірек болса да сілтегі бөлек. Көздегінін құр жібермей, тағдырдың тәлкегін жете ұғына қоймаған Міржақып, ауылдың түтініне ерген бұралан соқпақтың әлі де талай сынға саларын білген жоқ. Ол кезде. Сол жүздеге мыңдаған білім алған балалардың ішінен қоғамға қызмет істеймін, қазақтың көзін ашамын, оятам деген азаматтар шықты. Ол енді барлық оқығандардың барлығынан да шыға бермейді азамат. Бірлі жарым ғана мыңдаған азаматтың ішінен мыңнан тұлпар дейді ғой, жүзден жүйрік дейді. Міржақып Дулатовты біз сол мыңнан шыққан, мыңнан озған тұлпарлардың қатарына қосатынымыз сол себептен. Ауыл баласының атқа тақымы мықты.
Міржақып та ат құмар, саятшыл болып өсті. Оқудан қолы қалт етіп босай қалса, жүйрік мініп, желмен жарысқан жеткіншектің арманы, асқақ, мұраты, қаймана жұртының қамы болды. 2 жасында шешеден, 12 жасында әкеден айырылған Міржақыпты ағасы Асқар жетімсіретпей өсірсе де, ерте есейді. Алаш азаматтарының пайда болған уақыты. Және бұл ұлғы бір сайдың тасында бір мақты азаматтар болды да. Қай-қайсын алып қарасақ та, бір энциклопедиялық білімнің иесі деп айтуға болады. Бұларды әдебиетке салсаңыз, әдебиеттен тамаша дүниелер жасайды. Тарихқа салсаңыз, тарихтан керемет дүниелер жасайды. Қоғамдық ұстанымдары қандай? Халыққа жанашуы қандай? Керемет деңгейлерде. Яғни бұлардың толық мәнінде кемел адам. Азамат, елдің азаматы деп тануға болады. Осыларды өсіріп шыққан қазақ қоғамын мен білген бір сау қоғам деп есептеймін. 1905 жылы қазақтың сол замандағы бетке ұстар азаматтары Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатұлы сынды қайраткерлері Қарқаралыда бас қосып, патшаға петиция жолдайды. Бұл қазақ баласының Кенесарыдан кейін араға ұзақ уақыт салып, қайта бас көтеруі еді. Кезінде кенесарылар жаңағы анау бір жағы Каспий тең, бір жағы Қытай, білектің жаңа күшімен, найзан күшімен қорғаса, абылай кенесарылар, бұлар білімен қорғады, сөзбен қорғады, сөзбен оятты. 1907 жылы Санкт-Петербордан шығатын Серке газетіне сол кезде небәрі 22 жастағы Міржақыптың өлеңі мен мақаласы басылады. Бұл мақалада қазақтың басындағы ауыр жағдайды айтып, патшаның отарлық саясатын сынайды. Сөйтіп, талапшыл жастың ізіне аңдушы түсті. Бірақ өршіл мінезді Міржақып айтқанынан қайтпады. Іле-шала «Оян қазақ» атты әйгілі өлеңдер жинағы жарық көрді. Оның 1909 жылы жарық көрген «Оян қазақ» деп аталатын кітабы, бұл қазақтың ұлт-азаттық қозғалысының манифесті деп айтуға тұратын дүние. «Оян қазақ» манифестін кейін бұл түріктер де аударды. Бұны жапондар да «Оян Жапон» шығарды. Мен 94 жылы Түркияда Стамбул университетінде сабақ бердім. Сонда сабақ оқып тұрғанда Міржақтан лекция оқыдым. Содан кейін көп кісілер, сонғын бір ақсақал келді. Сонғын жаңа бір ақсақал келіп, айтты, мынау түрік тілінде кешегі Кемал Ататүріктің нұсқауымен шыққан кітап деді «Оян қазақ» түрікше. Сол маған берді. «Оян қазақ» өлеңін сол заманда іргедегі Ресей ғана емес, өзге де шет мемлекеттер мойындай бастады. Оның рухты өлеңдері ел арасына тез тарап, өзгелерді де жігерлендіре түсті. Билік осыдан сескенді. Сөйткен алаш қайраткерінің еңбегі, қызметі бүгінде толық зерттелді деуге келмейді. Өйткені көп дүние жоғалып кетті. Патша өкіметі де, кеңес билігі де Міржақыптың шығармаларын түгелге жуығы жойды. Ал оның еңбектерін ол туралы қандай да бір мәліметті айту, тіпті атының өзін атау үлкен қауіп болды. Дегенмен, бірлі жарым шығармалары ғайыптың күшімен сақталып қалды. В 60-е годы екі рет архивті сақтап қалдық. 60-шы жылдары Алматыда сел жүреді деген қауіп болды. Біз тұратын Водная көшесі байырғы алматылықтар білет, жауын жауса су басып кететін. Сол кезде шешем бүкіл архивті шабаданға салып, ешқандай бағалы заттарды, алтындарын, тіпті өзінің құжаттарын да алмай, осы шабаданға салып ағамды таудың басына шығарып жіберген. Содан ағам қауіп сейілгенше төбенің басында отырыпты. Екінші рет 86 жылдан кейін, сол кезде қазақ ұлтшыл деп аңду басталды ғой. Сол уақытта мені шабаданды беріп, үлкен әпкем Зәуренің үйіне жіберді. Сонда сақтадық. Ол шабаданда атама Ахмет Байтұрсыновтан келген хаттар, газет, құжаттар, суреттер бартын. Қазір барлық жерде жарияланып жүрген сол суреттерім, атамның басқа да жеке заттары болды.
Кейін көбін Торғайдағы, Бидайықтағы тағы басқа архивтерге, мұражайларға тапсырдық. Аманатқа қиянат жоқ. Міржақыптан қалған дүниелерді енді Гүлнар апайдың балалары жинастырып жүр. Соның бірі 1914 жылы Ресейде басылып шыққан Шығыс топтамасы. Бұл жинаққа қазақтан тек Абай Құнанбайұлы мен Міржақып Дулатұлының ғана шығармалары енген. Бұл да өз заманында қайраткердің тек қазақ іші ғана емес, шетелдерде де үлкен беделге ие болғандығын көрсетеді. В нашей семье хранилось. Біздің отбасылық архивте 1914 жылы Мәскеуде басылып шыққан осы кітап бар қазір. Мұны бұдан 4 жыл бұрын Мәскеудегі букинистен интернет арқылы таптым. Басында өз көзіме өзім сенбей, қайта-қайта звандап, қай бетінде не жазылған деп сұрап, сосын көзім жеткен соң, сол үшін Мәскеуге ұшып барып алып қайттым. Алаш арыстарынан қалған бір белгі, ескі суреттер. Қайсы бірі Қазақстанда сақталмаған мен шетелден табылып жатыр. Ең бастысы, олардың іздеушісі бар. Күні кеше Міржақыптың бұрын-соңды бұл маңайда жарияланбаған суреті табылды. Суреттегілердің көбі өзге ұлт өкілдері. Солардың арасынан алдыңғы қатарда маңдайы жарқырап ортада отырған Міржақыпты танимыз. Бұл суретте енді алаш мұрасының құнды бір жәдігері болары сөзсіз. Это фотография. Бұл фотография 1907 жылы түсірілген екен. Онда Дулатовтың жасы шамамен 22-де. Суретте көп адам бар. Мұнда атам досының туыстарымен бірге үйлену тойында жүр. Ол досы белгілі кәсіпкер, меценат болған. Бірақ суреттегі адамдардың көбі репрессияға ұшыраған. Суреттің өзі бұрын-соңды Қазақстанда жарияланбаған, тек Америкадағы журналда жарық көрген. Міржақып Қазақта тұңғыш болып алғашқы математика оқулығын жазды. Өйткені сол уақытта ел ішінде бала оқытып, ағартушылық қызмет атқарған ауыл мұғалімі үшін Қазақтың танымына сай кітап ауадай қажет еді. Ол кейінгі ұрпақтың уақытын құр өткізбей, болашақта еліне қызмет қылар азамат болып өскенін қалады. Сөйтіп өз қолымен бастауыш сыныпқа арнап есеп құралы кітабын жазып шықты. Бұл 1912 жыл болатын. Есеп құралының кейін жоғарғы сыныптарға лайықталған нұсқалары да жарық көрді. Міржақып кітап жай ғана сабақ үшін емес, баланың бойына біліммен қоса тәрбие бергенін қалады. Ұлттың азаматы болып шығуын көкседі. Бұл мұратын өзі де жазып кеткен. Міржақыптың есептену құралы бұл енді шын мәніндегі біздің өзіміздің ұлттық таным түсінігімізге лайықталып жасалған оқулық. Мысалы, ұлттың өзінің тіршілігіне алынған айталық, бір асыққа екі асық болса неше асық болады? Бүгін қанша сиыр сауылды, қанша қой қырқылды, неше жылқы суарылды деген сияқты, мысалы енді жай ғана мысал ретінде айтып отырмын. Осындай сипатта ол қазақтың өзінің тіршілігіне жақын мысалдарменен баланың тек қана есепке жүйріктігін қалыптастырып қана қоймай, сонымен бірге мына ұлттық танымын кеңейтетін, сосын сөз қорын байытатын, жаңағы түсінігін ұлғайтатын арифметикалық амалдарды ғана емес, оның сыртында баланың ой өрісін кеңейтетін мысалдарды келтіріп отырады. Міржақып қай жанрға қалам сілтесе де әділдікті жақтады. Қорғансызға пана, озбырға өктемеді. Оның шығармаларының өміршең болуы, өмірдің өзінен алынуы. Сондай шоқтығы биік туындының бірі «Бақытсыз Жамал». Бұл қазақтың тұңғыш романы болатын.
кезінде кеңес үкіметінің тұсында қазақ әдебиетінің тарихын оқытқан кезде қазақтың тұңғыш романы деп Спандияр Көбеевтің қалымалы романын айтатын тұғын. Кейін барып бір жақ бұлатылы ақталғаннан кейін барып қазақтың тұңғыш романы қалымалы емес, тұңғыш романы бақыты шамалы екендігін 1913 жылы жарық көрген сол роман екендігін кейіннен білдік қой. Бақытты Жамал романы 1913 жылы шықты. Бұл сол кездегі былайша алып қарағанда деректі шығарма ретінде жазылған. Жаңағы Петропавл солтүстік Қазақстан облысының Сандықтау ауданында оның бір ауылында болған оқиға. Деректі романның басты кейіпкерлерінің қазіргі жатқан жері Сырымбет ауылының тұсы. Қорымды жергілікті жұрт Жамал зираты дейді. Мұны кезінде ақсақалдардың айтуымен ғалым Марат Әпсемет анықтаған. Міржақып 1909 жылы Оян қазақ кітабын шығарып, қуғынға түскен кезде бір уақ осы Сырымбет ауылына келіп, төрелерді паналайды. Сол кезде бақытсыз Жамал оқиғасын естіп, соның желісімен роман жазған. Қыз бен жігіт, жаңағы жігіті Ғали, қыз Жамал. Ғали жаңағы ру уақ керей, Жамал арғының қызы Атығай. Міне бұлардың махаббаты. Бірақ анау сұлу қызға байлар жаңа қалың малын төлеп қойыпты жаңа жерде. Соң қалың малын төлеп соған берейін деп жатқан кезде Жамал мен Ғали қашады. Соң қашып жүріп бұлар көп жүреді. Соң бір кезде Ғали суық тиіп қайтыс болады, өкпесі қарайып. Сонда жаңағы жерде Жамал жаңағы байға кетеді. Сол бай бұл қанша сұлу болғанымен, қанша ана қыз ақын болғанымен оған қарамайды, қол жүгіртеді дегендей. Сонда Жамал күні, Жамал қысты күні аязда қашады үйден. Қашып сол осы жерге Ғали осы жерде жерленген, осымыз тұрған жерде. Сол Ғалидің бейтіне келіп, сол бейтінде жатып үсіп өледі. Қуғынға ұшырап жүрген Міржақып Қызылжардан Семейге өтеді. Сонда ізін аңдаушылар ұстап қамауға алған. Онда бір жарым жыл отырып Орынборға келеді. Тек осы жерде ағайынға амандығын айтып хат жазады. Семеймен қош айтысып, ізімді білдірмеуге тырысып Түркістан қаласына жеттім. Жасырын күнкөрісте болғандықтан сіздерге хабар жеткізе алмадым. Түркістан және оған таяу жердегі Қарнақ қыстағында қазақ, өзбек, қырғыз ағайындардың арасында паналап 1913 жылдың басына дейін сонда болдым. Міржақып 1914 жылы омбыда жүріп болашақ жары Ғайни Жамалмен танысады. Жүрекпен ұғысып көңілдері жарасқан қос ғашық омбының кешінде талай сыр ақтарды, бір бірін жақын тартты. Сол таныстықтары махаббатқа ұласты. 18-дегі ару Ғайни Жамал да өзінің арқа сүйер азаматын тауып қазақтың аяулы перзентіне өмірлік серік болуға серт берді. Ақылына көркі сай бой жеткен, ат үстінде жүрген азаматпен тағдыр қосудың оңай болмасын сезгенде шығар. Бірақ жүрекке әмір жүретін беді. Сөйтіп шаңырақ көтерген қос ғашықтың талайлы өмірі басталады. Ғайни Жамал омбыда оқиды. Суреті бар, әдемі келісті жаңа. Дос қыз екеуі түскенде сонда ана ағалары біз Міржақыпты ешқандай кем тұтпаймыз дейді. Бірақ бұл саясатта жүрген адам. Ертең тағдырларың не болады? Сондықтан ойланшы дейді оны. Сонда Ғайни Жамалдың айтқан: "Мен осы жігіттің етегінен ұстадым. Осы қазақ үшін туылған осы азаматтың бағдыры не болады? Мен соны көрген көрем. Артында қалсам өмір бақи осыны аманатын алып өтемін" деп айтқан. Міржақыптың шабытына шабыт қосылды. Өзі қызмет істеген қазақ газетінде үздіксіз мақалалары жарық көрді. Сол тұста ұлтының абыройын өз жанынан артық қойған, оның қай шығармасы да ел тағдырына арналды. Күн түн демей еңбек етті. 1915 жылы Терме атты
Өріңдер кітабы басылып шықты. Міржақып пен Ғайни Жамалдың тұла бойы тұңғышы Гүлнар да осы жылы өмірге келді. Ал алаш деп ұран тастаған Ахмет, Әлихан, Міржақыптың көксегені не еді? Жалпы алаш қозғалысының пайда болуы тек қана қазақ топырағында емес, алашқа ұқсас қозғалыстар бүкіл Ресей империясында болды. Жалпы дүниежүзінде болды. Бұл отаршылдық ескі жүйенің бір дағдарысының басталуы деп есептеуге болады. Бірақ ол жүйенің дағдарысы 20-ші ғасырдың 50-60-шы жылдарына дейін созылды. Яғни бір қозғалыспен, бір көтеріліспен шешілмеді ол көрінісі. Бірақ басқа жолға түсіп кеттік, большевикті жолға түсіп кеттік біз. Е, большевиктік жолға түсіп кеттік. Қазақтың сол кездегі бетке ұстарларының негізгі идеясы қазақтың жоғын жоқтау болғанмен, сол үшін патшаға қарсы шыққанмен бір сыпырасы жаңа үкіметке сенді. Сол арқылы елді ұшпақ қалып шығамыз деген мұраттары болды. 1916 жылы Міржақып Петерборда патшаға қарсы демонстрацияға қатса, сол кезде түсірілген мана суреттегі адамдардың бірі Міржақып деген де сөз бар. Міржақып қанша оян қазақ деп айтқанменен шала оянып жеттік. Осыған байланысты алаш қанша күрескенмен бір шоғыр азаматтар ғана оянды алаштың азаматы. Бір шоғыр ғана. Сауатты адамдар көп болды, бірақ анан бір шоғыр ғана азамат ат үстінде болды сол кезде. Күші жетпей қалды жаңашыды. Жалпы алаш ұғымы бұл керемет ұғым ғой деп ойлаймын өз басым. Кейін 1917 жылғы төңкерістің аласапыранның кезінде алаш партиясы құрылды, алаш үкіметі құрылды, алаш автономиясы құрылды. 1917-1918 жылғы атыс шабыс, революция, одан кейінгі аштық жұртты тіптен есеңгіретті. Осы тұста елдің зиялылары жұртқа көмектесу үшін айлап ел ішінде жүрді. Әр-әр жердегі байларды қолқалап, мал, астық жиып, ашыққан жұртқа таратты. Үлкен нәубет болды. Мынау 17-18 жылдар өтті, соның кейін революциясы болды. Соң Совет үкіметінің басшылары 21-22 жылдары қазақ даласында қатты аштық болды. Соң кейін сол кезде мынау жаңағы Міржақып Дулатов, Жүсіпбек Аймауытов, Мұхтар Әуезов кәдімгідей ел мал жинап, бидай жинап елге таратты. ...1922 жылы Семей түрмесінен босап, Орынборға келген Міржақып, жары Ғайни Жамал мен қызы Гүлнәрді алдырады. Бұл уақыт олардың өміріндегі жылымық сәт еді. Осыдан кейінгі 5-6 жылда өң мен түстей сырғып өте шықты. Дулатовтар үшін 5 күндей ғана болған сол кезеңде олардың түскен суреттері де көп еді. Өкініштісі көбі сақталмады. Оған заман мұрша берді ме? Ал қолдан қолға өтіп, болмаса өкіметтің аңдыған тыңшылардың қолына түсіп, жойылып кетпей, бүгінге жеткен қилы кезеңнің бір мезеті, бүгінде ұрпақтың көзайымына айналған, баға жетпес жәдігерге айналды. Сұрқай заманнан бізге жеткені суреттері ғана. ...1928 жылы басталған кәмпеске қолдан жасалған кіші октябр науқаны тек малының арқасында күн көріп отырған қазақтың берекесін қашырды. Елдің алдындағы тай тұяғына көз алартқан өкімет жерді бөліске сала бастады. Осы кезеңде отбасы ошақ қасынан көп ұзай қоймаған Міржақып тыныш жата алмады. Белін бекем буып, тағы да саясат қараласты.
өз басының қамынан көрі, жұртының амандығын көп ойлаған қайраткер, қолдан жасалған кіші октябр науқанына ашық қарсы шықты. Кеңес өкіметінің де қауіпіне айналды, ұсталды. Құжат бойынша 58-ші статья неге жаңағы совет үкіметіне қарсы. Бұл идеологиясы, бұл жазған мақалалары бәлі совет үкіметіне қарсы деп солай шығарды. Болды сол бүкіл. Ол аш, жалаңаш, жұрты үшін күресті. Ату жазасына кесілді. Сөйтіп, 1929 жылы составпен Мәскеудің Бутырка түрмесіне айдалды. Осы кезде тұңғышы Гүлнәр әкесін соңғы рет көреді. Әкесі абақтыдан шығып, аман есен отбасына оралар деп ойлаған еді. Әлі де буыны бекіп, буғанасы қатпаған қаршадай қыз көзіндегі мұңның шершеменге айналарын қайдан білсін. Ал пойыз тоқтамады. Әкесінің еркесі кішкентай Гүлнәр, халық жауының қызы атанған Гүлнәр алдағы өмірінде басына қандай іс түссе де Дулатова деген фамилиясынан айнымаған Гүлнәр шойын жолдың бойында әкесінің жолын тосып қала берді. Бутырка, Мәскеудегі атышулы, аңызға айналған түрме, ерекше бақылаудағы тұтқынды ауық-ауық тергеп қорлық көрсеткен. Тек үйіне хат жолдауына ғана мұрсат беріп, басқа ештеңе жазғызбады. Міржақып осында жалғыз адамдық камерада 2 жыл бойы қамауда отырды. Сөйтіп жүргенде ату жазасы 10 жыл қамауға ауыстырылып, Карелиядағы ерекше бақылаудағы Салавки лагеріне айдалды. Мұнда Торғайдың кең жазық даласында жүйрік мініп, кеудесін желге тосып, еркіндікте өскен қазағына теңіздің дымқыл табаны, аяқтан өткен сыз, күннің көзі түспейтін сұрғылт аспаны жеңіл тимегені анық. Ең бастысы, жат жерде, суық қабақты көптің ішінде жүрсе де, рухын сүрген жоқ. Түрмеде ұрылар болады, банды болады, не бір нәрселер болады. Солардың ортасында сөзіңді жүргізіп, өзіңді ғана емес, өзіңнің жерлестеріңді, мұсылмандарды қорғай білу үшін сенде де сондай болу керек. Міржақыптың Салавки лагерінде екенін сол кезде Еуропада жүрген қазақтың тағы бір бетке ұстар азаматы Мұстафа Шоқай естейді. Жасырын кеме жіберіп, бауырын Францияға өткізуге бел буады. Астыртын жіберген адамы Міржақыппен кездеседі. Бірақ көп аялдамай кері қайтты. Жалғыз кетті. Міржақып сол лагерде қала берді. Үйдегі жарын ойлады ма? Қам көңіл балаларын көргісі келді ме? Қазағының болашағына алаңдаған болар. Әйтеуір қалып қойды. Заманның түзелеріне, елінің ертеңіне сеніп, көп ұзамай, бостандыққа да шығарына сенді. Білем. Міржақыпта үлкен арман қиял болған шығар.
Şıgatın şıgarım de boyladı. Ol taza koy. Ahtalam koy. Bular bir adası otur koy bular. Şıgamız koy degen ümit. Sol ümit ben ketti. Mirjakıp, Karabasının kamınan görü, Kazak'tın bolaşağına köp alanganı. Söytip, kıyırda jürüp de, bos otırmay kolu kalt etkende, Türkü orıs sözlüğünü kurastırdı. Мондай кітап сол кезеңде орыс тілін оға қоймайтын түркі тілдес ағайынға аса қажет еді. Қазақша геометрия оқулығында осы лагерде дайындады. Бұл еңбектерін қолмен жазып, көбейту үшін қасындағыларына көшіртіп жаздырады. Түрк сөздігін жасады. Түрк сөздігін. Орысша қазақша емес. Орысша түрк сөздігін. Неге түрк? Себебі ол жерде Азербайджан, Башқұрт бар, Татар бар, Өзбек бар. Көбісі орысша білмейді екен. Орысша білмегеннен кейін лагерде ең қиямет сол екен жаңағы. Содан ортақ бір сөздік жасап үйренсін деп жаңағы сондай сөздік жасаған. Соның өзі 3-4 тетрадь жазған екен, 3 тетрадь сақталды. 4-шісі сол жоғалып кетті. ...1934 жылы Ғайни Жамал ұлы Әлібекті алып, қиырдағы Карелияға аттанады. Отарбамен бірнеше күн жол жүріп, Ақ теңіздің жағасындағы Сосновецк станциясына жетеді. Бір жолығуды 6 жыл зарығып күткен асыл жар ерін көргенше асық. Тай-тай басқан кезінде абақтыға қамалып, балаға ұқсатып еркелете алмаған, бұл күнде еш жиып қалған ұлын 6 жыл көрмеген әке де армансыз еді сол сәтте. Сосновецк, Міржақып пен Ғайни Жамалдың соңғы кездесуі. Ер жетіп, ес біле бастаған Әлібектің де әкесін соңғы көруі. Сол Ғайни Жамал апам тура өлер алдында барды. Бұл 34-ші жылы. Сонымен Міржақта жаңағы Наурызбай, Абылай, Наурызбай, Әлібек деген ұлдары болған. Сол анау жаңағы Наурызбай, жаңағы Абылай қайтыс болып кеткен, сол Әлібек кенже кішкентай. Сол Әлібекпен апай барған. Ғайни Жамал Сосновецкіден оралған соң, бір жылдан кейін сүт кенжесі Әлібегі мезгілсіз дүние салды. Сол жылдың қара күзінде, қазан айының 5-інде, сол Сосновецкіде 50 жасқа толуына дәл бір ай уақыт қалғанда, Міржақып та бақиға аттанды. Күйеуінен қалған жәдігерлерді жары Ғайни Жамал көздің қарашығындай сақтап, қызы Гүлнәрға аманат етті. 18-інде Міржақыптың етегінен ұстап, адал жар бола білген сұлу Ғайни Жамал, ару Ғайни Жамалдың өзі 1940 жылы небәрі 45 жасында өмірмен қош айтысып кете барды. Ғашық жүрек қосағы кеткен соң көпке шыдамады. Қош шынардың соңында қалған Гүлнәр Міржақып қызының да көрмегені аз. Сөйтсе де аманатқа берік болды. Әкеден қалған аз жәдігерді тек сақтап қана қалған жоқ. Сол үшін талай қатерге тап болды. Міржақыптан қалған көп дүниені сақтау оңай болмады. Ол ат басындай алтын немесе ақша емес, рухани байлық. Әкесінің кітаптары, қол жазба, ағаз құжаттары, суреттер. Оның біразын сақтай алмағанына қынжылып өтті. Қызы, оған заман мұрша берді ме?
әкесінің суреттерін, шешесінің, алаш арыстарының суреттерін, олардың жазған хаттарын, Міржақыптың Байтұрсыновқа жазған хатын, Байтұрсыновтың Міржақыпқа жазған хаттарын, бәрі Гүлнәр апайдың жаңағы тығып сақтауының арқасында осы заманға жетті. Қазір қанша уақыт өтсе де Міржақыптың сөзі өлген жоқ. Міржақыптың бейнесі қалай жарқырап тұр, өткір жаңағы сөзі, өткір көзі, бәлгі ойы сақталды. Бізге не керек? Міржақыптың ойы керек. Бұл Міржақыптың Оян қазағы бүкіл қазаққа жазып кеткен программасы. Мен біткен ойпаң жерге аласағаш, емеспін жемісі көп тамашағаш, қалғанша жарты жаңқам, мен сенікі, пайдалан, шаруаңа жараса, алаш. Деп ұрандап өткен Міржақыптың елге жасаған мың қайырымының өтеуі болар. Туған жерінен топырақ бұйырды. Міржақып айдауға кеткен алаш арыстарының ішінде сүйегі елге жеткен жалғыз қазақ. Әлихан Бөкейхановтың бейіті Мәскеуде, Мұстафа Шоқай Берлинде жерленді. Өзгесінің сүйегі қайда қалғанын ешкім білмей. Білетініміз ұзақ жылдар бойы аты да аталмай келген алаш арыстарының өлмейтін істері. Міржақыпты да кеш таныдық. Оның есім сойы тарих қақпасына алтын әріппен жазылды.